балабақшадан бастайықшы. Мен Қытайда болдым. Қытайда балабақша мәселесі 100%-ға шешілген. Қазақстанда, Алматыда 40 мыңнан астам бала очередь дейміз ғой, кезекте тұр. Астанада кеше 5 мың балабақша босайды деп жатыр, бірақ Астанада да 30 мыңнан астам балашаға кезекте тұр. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе мектеп. Мектепке келеміз. Өткенде ғана бір жаңағы Қазақстанның шенеуніктері, министрлері, білім министрлері былай айтты. Мектепте бұдан былай қарай біз балдарға бизнес үйретеміз дейді. Біз балдарға біріншіден мектепте еңбекті, жұмысты, ата-анаға деген құрметті, білім деген ең басты парасаттылыққа, кемеңгерлікке жетелейтін жол екенін үйретуіміз керек. Бизнес деген не ол? Бизнес деген жаңағы Джобсты да, қайсын, Билл Гейтсті да келтіретін болсақ, олар кім болған? Олар мен үшін немесе олар қазақ үшін, ешқандай да бір кемеңгер ол адам емес. Олар өздерінде оқымаған, тоқымаған бір белгіленген жағдайларға байланысты бай болып кеткен шығар. Билл Гейтс ананың программасын ұрлап алған, Джобс жаңдай өзі жаңды фантазер болған деген сияқты мәселелер ғой. Бірақ Қазақстанда, қазақтардың арасында бұндай мысалдар алға қарай жетелемейді. Бізде мектепте ең бірінші жаңдай еңбекке, білімге, ең бірінші бізде шенеунікке қоятын зат сұрақ мынандай болу керек. Сен өз ұлтыңды сүйесің бе? Ол конституцияны беске білуі мүмкін, білмеуі мүмкін, ант беруі мүмкін, президентті жақсы көруі мүмкін да, бірақ ең басты сұрақ, сіз ұлтыңызды сүйесіз бе? Я десе, қалай оны дәлелдейсіз? Мұсылмандар да бар ғой, сіз мұсылманмы десе, қалай дәлелдейсіз десе, жаңағыдай кәлимаға жаңа тілін келтіреді. Сол сияқты ол да айтсын, қазақтың бір жақсы ұлағатты сөздерін. Сосын мына енді мектеп пен балабақшаға айтайық. Бізде мына бауырсақ туралы ертегі бар. Сол ертегіні қазіргі жастар қалай айтады? Айтады, балабақшада айтады, мен аюдан да қаштым, қояннан да қаштым, анадан да қаштым, надан да қаштым, бәрінен қашып келе жатады. Сол жерде бауырсақтың айтатын өлеңінің орнына Абайдың өлеңін келтіруге болады. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай бақ. Бала білмейді ғой. Балаға кішкентай кезінен бастап үйретуге болады. Бала деген ол оған тәрбие бергеннен емес, бала деген ең бірінші ол сенің айнаң. Сол сияқты мемлекеттің біз айнасымыз. Мемлекетіміз қанша әлсіз болса, ұлтымыз да соншалықты әлсіз болады. Енді студенттік шаққа келейік. Бізде жоғарғы оқу орындарына жаңа бөлінген гранттардың саны дедік қой. Сол бойынша жұмысқа орналасатын азаматтардың саны біріншіден аз. Екіншіден бізде жоғарғы оқу орнын бітіріп атсаң, грантта оқысаң, саған айтады, құрметті студент, сен жоғарғы оқуын бірін бітіріп атсың ғой. Сен бізге анықтама алып келші. Бір жерде жұмыс істеймін, немесе сол жаққа тәжірибеге бардым, одан ары қарай мен осы жерде жұмысқа алып қалады. Біз саған диплом береміз, сен 4 жыл білім бердік қой дейді. Көрдіңіздер ма? Жоғарғы оқу орындары өзінің студенттерін болашақ осы қазақ үшін, қазақ қоғам үшін, Қазақстан үшін қызмет ететін азаматтар жұмыспен орналастырмайтын болса, ондай жоғарғы оқу орындарын жабу керек. Сен 5000 студентті алып, оның 4,5 мыңына қойылына көк қағаз бергенше, 500-ін алда, соның 450-ін жұмыспен қамтамасыз ет. Ба, дұрыс қой? Дұрыс. Бізде бұл мәселе мүлдем шешілмеген. Бізге жоғарғы оқу орындар мына қазір 135-ке қысқарттық қой 180-нен. Енді бұны әлдеқайда тағы да қысқарту керек. Кімнің бәсекелестікке дайын? Мен шетелдерде қалай жасалады? Оксфорд, Кембриджге біздің Қазақстандағы бизнесмендер со жаққа барып неге баласын оқытады? Өйткені ол жақта 3 категория бойынша рейтинг жасалады. Бірінші, сол жоғарғы оқу орнын бітірген жастардың қанша пайыз жұмысқа орналасты, сол жастардың алатын жалақысы, сосын сол жұмыс орнынан сол жас туралы айтылған сөздер мінездеме, яғни жасты алады да, мысалы ағамыз алады да, журналист Қазгуға жазып жіберді, ой молодец, серт деген журналист келіп еді, білімдеріңіз жақсы, тағы да осындай тілшілеріңіз болса маған жіберіңіздер, міне. Ал бізде қалай жасалады? Бізде ұлттық университет деген атауы бар. Сол атаудың айналасында жүрген нелер. Бірінші орынды Қазақ ұлттық университеті, екінші орын Гумилев, кейде бірінші орын Гумилев, енді Назарбаев университеті шықты. Енді Қазақ ұлттық университетіне бірінші орын еш уақытта бұйырмайды. Міне көрдіңіз ба? Осылай рейтингтер жасалады. Ал енді бүгінгі отбасының әңгімесіне келейік. Ата ана мен бала, міне отбасы мысалы, мен ата анаммен бірге өмір сүреме, бәріміз. Менің де бала шағам бар. Ата ана деген сен мысалы кейде ұрсасың ата анаңмен, кейде тіл табыспай қаласың, кейде тыңдамай кетесің. Содан ата анаңа жақсы бола ма? Ата-анаңа қанша сен қатыгезді келтіретін болсаң, ата-анаға соғұрлым, ата-анаңа зиян болады. Өйткені ол сен төрт ұйқысын төрт бөліп, кішкентай кезінде бөліп, сол себептен ата-анаң сен қанша құрметтеп, қанша жақсылық жасап, ата-анаң үшін қызмет ететін болсаң, сол ата-ана деген біздің отанымыз. Сол себептен біз білуіміз керек. Мен отаныма ана жерге барып түкіріп кетсем, ана жерде қыз бен бала сүйісіп тұрсам, мына жерде біреу темекі тартатын болса, күндіз түні клубтарда қыдыратын болса, таңғы сағат 5-ке дейін футбол көріп, сағат 11-де жұмысына баратын болса жастар, міне қоғам сол кезде құлдырайды. Қоғам өзінің отанына ата-анасы ретінде қарау керек. Сосын екінші мына жастардың арасындағы бір қарым-қатынастық бірлік жоқ деп жатырмыз,
бізде атам қазақта бірлік қандай болған? Жауынгер соғыс кезінде оңтүстік Қазақстан жау жүрек мыңбаланың өзін көріңіз, мысал ретінде. Ол енді бір керемет шедевр фильм деп айта алмаймын, бірақ мысал ретінде оңтүстіктен солтүстікке ат арбалатып, құрт жеп, қымыз ішіп, құмыран ішіп соғысқа даярланып жастарымыз барған емес емес. Қазірде жастар бірлікке дайын. Бірақ қазір мына соғысатын заман емес. Қазір мына эволюциялық дамитын, яғни мына білімді көрсететін, шарықтау шегін көрсететін заман. Мысалы, мына американецтердің, ағылшындардың қазір бізге дөптеп мына жаһандану мәселесі бойынша айтып отқан мақалдары көп. Мына орысша айта берейін енді. Если ты богат, а если ты не умный, почему ты не богатый дейді. Көрдіңіз ба? Бұл ұлтты құлдыратудың бірден бір жолы. Неге мен тек қана материалдық жағынан бай болуым қажет? Мүмкін менің 10 бала шағам бар шығар. Мүмкін менің жақсы жұмыс орным бар шығар. Мен қоғам үшін ғалым сияқты жұмыс істеп жатқан шығар. Мен материалдық. Осындай мәселелердің барлығын біз ағамыз айтты ғой. Ұлтты сақтап қалатын мәселелердің барлығынан осындай келетін заттардың бәрін адағалауымыз қажет. Сосын енді саясатқа келейік. Ресей Федерациясы. Біз жамандаймыз, мысалы, ой, анау да мынау орыстар, мысалы, анау деп, мынау деп. Ресей Федерациясында Госдума бар. Сол жерде 50 депутаттың жасы 30-ға келмеген. Яғни ол 11-12% е, Госдуман. Бізде бірде бір пайыз жоқ. Бізде бір депутат жоқ, 30 жасқа келмеген. Ол қақтан айтсын. Я, мысалы, адам деген өзі бір 35 жасқа дейін сен революцияшыл боласың. Бір қорықпайсың, айтуға қорықпайсың, батыл боласың. Сондай жастар керек па? Бізде бірде бір пайызы жоқ. Бірде бір, мысалы, мемлекеттік парламентте, жаңдай, біздің мәжілісте бірде бір депутат жоқ. Сенатты одан мүлдем айтпай қойық. Жергілікті мәслихаттарды айтайық. Кім мәслихаттарда депутат? Директор, тоуының бастығы, анау, мынау, әкімге жақын адам, ертең бюджетке қол көтеретін адам. Көрдіңіз ба? Біз сынауға әрқашанда сынды тыңдауға дайын болуымыз қажет. Яғни қазақта бізде жағымпаздық бар ғой. Жағымпаздық енді ол жағымпаздық деп айта алмайтын шығар, бұл бір жүйенің жасап атқан өзіне деген бір ыңғайлы траекториясы. Жүйеге осылай өмір сүру ыңғайлы. Бірақ әрине бізде қазір қазақ қоғамында мынау транзиттік қоғам дейміз ғой. Бізде біз не істейміз деген сұрақ біз үшін әлі актуалды емес. Мысалы, түрік мемлекеті үшін ол актуалды. Не істейміз? Бүкіл әлем бойынша қазір азаматтар бізге келіп демалып жатыр ма? Демалып жатыр. Қазақтардың бәрі түріктердің материалдарынан мынандай мейрамханаларын бояп жатыр ма? О, бояп жатыр. Енді не істеуге болады деген сұрақ осылар үшін актуалды. А біз ары біз қайда барамыз деген сұраққа жауап берген жоқпыз. Біз не істейміз деген сұрақ емес, қайда барамыз деген сұраққа жауап тапқан жоқпыз. Сол себептен осы айналада біз менің ойымша жұмыс істеуіміз керек. Рахмет, Береке. Енді қорытындыласақ. Иә, сіздің сөзіңізге қосыламын. Мына тәрбие тал бесіктен басталады дейді ғой. Біз тәрбиені сол бесікте жатқан кезден бастауымыз керек. Жалпы тәрбиенің үш факторы бар екен білесіздер. Отбасы, балабақша мен мектеп және де қоғам. Осы үшеуі де бірігіп жаңағы ұрпақты, жасы өскелең ұрпақты елін сүйуге, тәрбиелеуге тырысу керек. Мен өз басым енді балалар сазгер ретінде айтайын, балаларға арналған 50 шақты әнім жарық көрген. Біз балаларға ауызекі тілмен айтқан кезде олар түсінбеуі мүмкін да, бұрғылағынан кіріп бұрғылағынан шығып кетуі мүмкін. Сондықтан ән тәрбие құралының бірі деп есептеймін мен. Сондықтан ән арқылы өзіміздің көкейімізде жүрген ойларымызды әнге айналдырып балаларға ұсынып жүрміз. Яғни патриоттық әндер. Иә, көбінесе менің қозғайтын тақырыптарым ата ана, ата әже, ана тілі, туған жер, ауыл, осындай тақырыптарды қозғаймын. Сондықтан да ол да бір тәрбиенің түрі деп есептеймін. Және де жақында электронды киіз үй деген бір ойыншық пайда болды. Сол ойыншықтың ішіне біздің қазақтың күйлері мен балаларға арналған әндері енді. Соның ішіне ертегілер енді қазақтың. Сол киіз үйге менің де 20 шақты әнім енді. Осылай біз өз тарапымыздан осылай жұмыс жасауымыз керек. Әр адам ұлтқа өз көмектесу керек. Әр адам өз үлесін қосу керек ұлт тәрбиесіне деп есептеймін. Жақсы. Ереке, қорытындыласаңыз қысқа нұсқа. Енді осы жерде қорытындылайтын нәрселердің көбін айтып жатыр. Енді осы кісілерге қосыламын. Ана баяғыда бір тойда сөз бергенде айтқан деген сияқты. Бірақ дегенмен тағы да өзім бір қосатыным, ұлттың басқа ұлтты білмеймін. Қазақ ұлтының тілі өлсе, өзі де өледі. Сондықтан да бала шағаны өзіміздің ана тілімізді үйретейік. Тілде біздің тарихымыз жатыр. Тілде біздің әуенімізде жатыр. Тілде біздің тәрбиеміз жатыр. Тілде ұлтжандылықтың көкесі жатыр. Сондықтан біз ұрпағымызға осы ана тілден бастап тәрбиелейік. Жақсы тәрбиенің бәрі сол тілдіміздің өзінде бар. Тағы бір нәрсе қосайын деп, мына Жапония елін білеміз, осы әлемдегі ең өркениетті елдердің қатарына жатады ғой. Осы елде
мен бір жерден оқып едім, балаларға 5-ші сыныпқа дейін тек қана жапон тілінде ғана дәріс береді екен да. Біз осы нәрсені өз тәжірибемізге алуымыз керек деп есептеймін. Бізде қазір бала бақшадан бастап, үш басты айдаһар демекші, үш тілден сөйлей білмейтін балаға біз үш тілді үйреткіміз келеді да, ол фундаменті дұрыс болмайды. Сондықтан осы ана тіліне баса назар аударуымыз керек. Жақсы, Ғани Мырза. Әр қазақ менің жалғызым деп ұрандатсақ, сонда өзін сыйламаған адамды ешкім де сыйламайды ғой. Сол сияқты өз қазақ ұлтын сыйламаған, өзін сыйламаған ұлтты басқа ұлтта сыйламайды деп білемін. Сондықтан да тек қана қазақ деп жүрегіміз соғуға жазсын Алла. Рахмет айтқаныңыз келсін. Алтынбек мырза, микрофонды алсаңыз. Біз әрқашан бірлікте болуымыз керек. Әрқашан бір болсақ, бәрін жеңеміз деп ойлаймын. Рахмет. Енді ұлт болып қалыптасу негізі, халық көп қой, бірақ өркениетті ұлт болып қалыптасу оңай емес. Оған жету үшін жаңағы талай қиындықтар болады, жолдар, талай кедергілер болады. Сырттан да іштен де осының бәрін жеңу үшін бірлік керек, рухы мықты болу керек, ар намыс болу керек. Мына қояннан қоян, есектен есек, арыстаннан арыстан туады дейді ғой. Сондықтан жаңағыдай қорқақ қоян да болмау керек, жалқау есек те болмау керек дегендей, мына тұлғалар тәрбиелеу керек. Тәрбие анау шығыстың даналығы бар ғой. Мына балаларыңа қандай тәрбие беріп жатқаныңды білсем, 100 ұрпақтан кейін еліңнің қандай болатынын айтамын дейді. Сондықтан біз мына тәрбиеге көңіл бөлу керек. Сосын әркім мына ұлтты сынап, ұлтты өнеп неткеннен ол тірлік болмайтын тірліктер. Ол бір мәдениетсіз адамның жаңағы тірліктері, мақтаншақ адамның, оның бәрі мәдениетсіздіктің белгісі. Сондықтан біз әркім өзі үлгісімен отбасында шамасы келсе елдің алдында өз еңбегімен, өз үлгісімен, өзінің ерлігімен көрсете білу керек. Сонда ғана ұлт түзеледі. Яғни біреудің көзіндегі шөпті көргенше өзіңдегі бұтақты, көзіңдегі бұтақты алып тастай дейсіз ғой. Жақсы, Ахмет мырза, қорытындылаңыз. Соңғы қорытынды сөзім мынандай: ақыл, білім, еңбек. Осы үштіктен біз айрылмауымыз керекпіз. Ақыл болса, білім болмай, еңбек болса, қулық басым болады. Ақыл болса, білім болып, еңбек болмаса, сонда сөйлегіштер көбейіп, қоғам бұзыла бастайды. Егер білім болып, еңбек болса, немесе тек қана еңбек болатын болса, онда қоғам алға баспайды. Өйткені бәрінде жетелейтін осы үштік. Бұған түркі халықтарының тағы бір қасиетін қосқым келеді. Бұл енді көп деген халықтардың өздерінде жоқ, бірақ Құдайға шүкір, Құдай осы дарынды бізге берген. Бізде тағы бір ерекше дарын ол шабыт. Көп деген бұрынғы біздің мысалы 12-13 ғасырдағы үлкен бабаларымыздың түгел бәрі осы шабыттың арқасында дүние жүзіне үлкен жаңалықтарды ашқан. Сондықтан да біз осы төрт нәрседен айрылмауымыз керек деп ойлаймын. Содан кейін билік тарапынан әлеуметтену процесін қарау керек та. Кастелли дидарды қосасың, мына жас қара көздер, кішкене іні қарындастарымыз отыр, қалған нәрсені көреді. Америка Құрама Штатында, мен сізге айтайын, иә, журналистсіз 33% еркекпен еркек кездеседі, әйелмен әйел кездеседі, шалмен кемпір еді, кемпірмен кемпір, шалмен шал. Қазір сондай бір анайы бағдарламалар шықты. Оларда трансляция 33%. И то оның өзі түнгі сағат 2 мен 4-тің аралығы. Бізде қазір қара қандай анай. Анау біреу Кончита деген бір бәлені шығарды. Енді ренжімеңіздер. Мен өткірлеп айтсам. Сақал мұрты бар әйел. Или әйел демес, еркек демес. Енді не тәрбие сол? Сондықтан біз бұны бұқаралық ақпарат құралдарында тиісті тиімді деңгейде бақылауымыз керек. Мемлекет, ұлт болып, қоғам болып. Әйтпесе ана Украинаны қара, екі славян бауыр халық. Бұның бәрінің астарында ақпараттық соғыс жатыр, бірте-бірте дайындаған. Сондықтан етек жеңімізді жиып, барлығымыз жаспыз демей, ана болар бала 15-сінде басындер, болмас адам 80-інде жаспындер дей ма? Енді оны әркім арқылы айтады. Сол бала жастан бастап анау салауатты өмір салтын насихаттап, ұлтты сүюді насихаттап, балаға көп көңіл бөлу керек. Бұл үшін мемлекет, конституциямыздың бірінші бабында жазылған, Қазақстан Республикасы өзінің зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Әлеуметтік мемлекет деген бала мен ана, әке мен бала ананың махаббатын қолдау, яғни тәрбиесін қолдау. Әкеге де жағдай жасау керек, шешеге де жағдай жасау керек. Енді күлкілі көрінетін шығар, дегенмен осы семья толық болса, осы семья қамқорлықта болса, рухани материалды, онда
өскелең ұрпақты жақсы болады. Сондықтан осы нәрсені қадағалау керек сияқты. Күнді өткізген қарайлап шамасына, өмір ортақ барлық ұлт баласына. Өзіне ыстық әркімнің туған елі ел жетпейді қонақжай қазағыма. Ардақты ағайын, бұл шындығы сол ток-шоуы, және мен Ерсұлтан Адырбек. Аман сау болыңыздар.